қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар соңғы бөлім бақберген арнайы жолдамамен алматы ауыр машина жасау зауытына шебер болып орналасты ұлы отан соғысы жылдары ресейдің луганск қаласынан эвакуация жасалған паровоз құрылысы зауытының үш цехынан өсіп шыққан алып зауыт жұмыс орны Виноград пен аносов көшелерінің қиылысындағы ең ескі ғимаратта Астмының комсомол көшесіндегі әлеуметтік қалашығынан бір бөлме тид сол жылдары үлкен державада не зат өндірсе де сапа белгісін басып қоятын жұлдызшаға ұқсаған сапа белгісі болған соң ол заттан кемшілік болмауы керек осындай жауапты кезеңде мынандай жаңалық бар мынандай өзгеріс бар деп ұсыныс жасап отыратын мәскеуден білім алып келген жігітке ұрық Бақ берген станоктарда бөлшектер жонатын жұмышылар мен бірге түстенеді кейде кешке қарай солармен арзан асханалардан тамақтана салып та жүре беретін темекіге бала күннен әуестігі болмағанымен ішімдікке кет әремесет. емес еді жұмысшы деген халық бұл сияқты түнгі ұйқысын бөліп жыр жазып босай қалса кітап оқып отырмайды екен шаршап талғанша жұмыс істейді содан соң тамағын тоя кейде арақпен сыраны да сылқита тартып алады да алаңсыз ұйқыға кетеді ертесіне түк болмағандай станокке келіп тұрғаны бұл оларға ергенде құжырасына келген соң ұйықтай алмай әбден азапқа түседі ішсе болды аяулымның елесі бұрыш бұрыштан көрініп жанына келіп құлағына сыбырлап сағыныш буындырып азаптайды түні бойы өлең жазатыны да бар ертесіне басы сына ауырып тұла ойы делсал болып жүргені адами құлазудан ақындық құлазу басым болып кетеді дейді сондайда жұмысшылардың ортасынан жырылып шығып ақын ағаларына еретіні бар ауылға барғанда анасы жылап әкесі киіп мұның үйленбей жүргенін сөз еткенде болмаса біреумен бас құрау дегенді ойламайтын зауытқа келгелі көп қызбен танысып біраз келіншектің төсегін де жылытты бірақ ешқайсысына ен тағып жар етіп еншілегісі келмеді маңайындағылардың көзімен қараса жұмбақ ғұмыр кешті сәулесіз үмітпен жылдарын өткізді үмітсіз шайтан деген осылай шығар бар өмірі алда тұрған кезде сол бір жанға әйтеуір бір қолы жететіндей көрінетін не болмаса аяулымнан аумайтын қызды тауып жар етем деген ойына сенімді болды бірақ біреуінің бойы келсе ойы келмейді енді бірінің түрі келсе жан дүниесі парасаты келмейді аяулымның жанында ғажайып әлем еріп жүретіндей сондай бір шуақты әлем сол әлемді ешкімнен көре алар емес оның жүрісі қандай күлкісі қандай құдая оны қайтып ұмытар шын сүйгендер бұл күйден ұғар мені атын айтып ең соңғы шығар демім талмай іздеп жаныма жүре кірген ең соңғы махаббатым шығар менің деп жазып жазып талықситын кездері қаншама жалғыздық құдайға ғана жарасқан пендесінің міндеті ұрпақ тарату деп анасы жылап әкесі күңіреніп қоймаған соң жылдардың жылында айлардың айында күндердің күнінде үйленді ғой әпкелері тауып берген біреуге Бақ берген швейцарияда өтетін әлемдік экономикалық форумға қатысып ары қарай жер орта теңізінде демалып жатқан екі ұлы мен әйеліне барып қосылмақшы болған ғаламторды шарлап елде біз кеткелі не болып жатыр екен деп отыр еді көзіне монитордан таныс бейне жарқ ете түскені өмірбек қой дауыстап та жіберді бас тақырыбымен сурет астындағы жазуларға тездетіп көз жүгіртіп шығып иманы жолдас болсын деп бетін сипады ілие аяулым қайтып жатыр екен деп ойлағанда жүрегі тарсылдап аузына тығылды орнынан қалай тұрып кеткенін де білмей қалды мезгілсіз қаза алыстан ақ есеңгіретіп жіберді жаны езіліп кетті қалай аэропортқа телефон шалып женевадан астанаға билет брондағанын білмейді заттарын жинап көлікпен ұшаққа келе жатқанда барып есі кіргендей болды әйеліне хабарласып жедел түрде елге осы жақтан қайтып бара жатқанын ескертті ол да қайбір айтқызбай түсіне қалатын жан еді әрең бір басымыз қосылатын кезде немене күйіп бара жатыпты астанада деп бажылдай бастап еді бұл тұтқаны қоя салды алып ұшақ ақ бұлттарды жарып келеді бақберген отырғышын шалқалатып ұйқылы ояу ой тербелісте өмір бойы менімен алыстан бақталас болып келгенімен ол туралы атына ерген жаман сөз естімеп едім мезгілсіз қаза болды дегені не екен жүрегі тоқтап қалған ба немесе әлде бір апаттан ба екен өмірбек соңғы 5 жылда бас айналдырар биікке өрмелеп кетіп еді билік иерархиясының маңайында өмір мен өлімге бергісіз күрес алай дүлей сілкініс жүріп жататынын білемін олар сол биіктеріне жету үшін шайтанмен диюумен пермен, періштемен тіл табысып шүйіркелесіп шаруа тындыра берегенімен мұң мен шері бір басына жетеді сұмдық талас тартыстан арып ашып жадап жүдеп кететіндері де бар сыртқа галстук тағып ақ жейде киіп шіреніп көрінгенімен қызметтегі жігіттердің көбі жүрегінің ауыратынына қанының таситынына шағынады да, оңашада сырласқанда онсыз да бір күнгідей болмай өтіп бара жатқан өмірде алыс шұлыстан мүмкін сынбаған шөлмек бірақ күнде күл пәршесі шығады кім біледі өмірбектің де жүрек шөлмегі солай бір күнде сынған шығар әйтпесе алпысқа да келген жоқ деген ойлар жетегіндегі азаматты ұшақ жеңіл ғана сілкіді ойлардан оятып жібергендей болды иллюминатордан жерге қарады есілді орай орналасқан отанның жүрегін көрді артынша ақ туған елдің топырағына табаны тиді берген өмірбектің жерлеуіне үлгерді республикаға танымал ғалым экономика саласындағы мықты менеджерді соңғы сапарға шығарушылардың үш қиыры көрінбеді атшаптырым залдың қақ төріне өмірбектің портретін қойыпты үлкен қой көздері мейірім шашып сәл жымия қаралы жұртқа таңырқай қарап тұр қолдарына көк түсті белгі байлап алған үкімет мүшелері кезегімен ортадағы мәйітті орай өтіп іштей қоштасып жатты қарсыда қатарластыра қойылған орындыққа өмірбектің ағайын туыстары жайғасыпты қайғыдан езіліп орталарында қара жамылған аяулым отырды басына ақ орамал тартыпты үстіндегі қара памбарқыт көлігі аяғының ұшына төгіледі бұрын да әппақ жүзі одан әрі тартылып мұрыны қусырылып қабағы мен көзінің айналасы көп жылағаннан ісініп кетіпті сол жерде елден естіді өмірбек екі адамдық ұшақпен аң аулап жүріп мертігіпті ұшақ төмендеп келе жатқанда электр желісіне соғылған көрінеді бұрын үйрек ұшып қаз қонған айдың көл құлан жортқан қоңыр аңы қойдай өрген қазақтың ұлы даласында аң аулаушылар атпен қуып тазы жүгіртіп құс кейіннен мықты автокөлікпен бұғы киік елік ақбөкендердің соңына түсіп қуалап жүріп ататын болған соңғы жылдары дәурені жүрген жігіттер ұшақпен аң аулауға көшкенін де естіп жүреді бірақ өзі оларды көрген емес жаратылысында тауық бауыздамаған бауыздалған қойдың көзін көріп аяушылығы туатын мұны кім аңға ертсін еті үшін ауланатын аңдарды шілденің соңынан бастап аулайды бұл кезде аң құс тойынып жетілген кезі саналады ал қаз бен үйректі құс келген кезде және қайтар кезінде аулайды басқа уақытта балапан басып оларды мәпелеп баулитындықтан аулау обал дейді қазақ ырымында аң құсты жөн жосықсыз аулауға жол бермейді егер ұядағы бөлтірікті өлтірсең ұлып қаласың десе еліктің лағын бұғының бұзауын аққу киелі деп оған мүлде тиіспейді құстардың басып жатқан жұмыртқасына немесе жас балапанға тисе олар қарғайды деп тыйым еткен үйдегі ересектер хайуандарды өлтірмендер, торғай торғай атым бар бір жапырақ етім бар әкең тауға кеткенде шешең өліп жетім қал деп қарай. ал жұмыртқаны жарған баланың беті шұбар секпіл болып кетеді деп балаларға айтқанды талай естіген Бақ бергенде сол тыйымдармен өскен баланың бірі болатын аңшылық деген баяғыда кәсіп еді ал мына тоқ заманда жақсы емес балам бүгінгі аң аулаушылар еркеннен аулайды ал аңның обал сауабы деген болады киесіне ұшыраса қиын болады деп отыратын әкесі аң аулап жүріп мерт болған біраз азаматтарды естіп те жүр өмірбек те аңның киесіне ұшыраған болар деп іштей түйіп қойды Бақ бергенде өз кезегінде көк белгі байлап мәйітті айнала іштей қоштасты көзі пүліш жастықшаларға қадалған марапаттар медальдар мен ордендерге түсті еткен еңбектің белгісіндей болған алтын жалатқаны күмістен құйғаны сары жезі бар дөңгелегі төрт бұрышы, бұрышы бар марапаттар қатар қатар тізіліп тұр қызыл сары ленталары көз тартады марқұмның еңбегі көзі тірісінде жақсақ ақ бағаланғанының айқындауышы өтті дәурен осылай деп ойлады дәурен заман ағысының уақыт өлшемі адам баласына бір сынақ баста дәуренің тұрмайтыны ертеме, ме оның өтері бар дәуренің жүріп тұрғанда өмірің өтеме, дәуренің өтіп басыңнан бағың тайып өткенді аңсап отыратын кезің болама, оны бір алла біле. қазақ бастан бақтың қайтуын дәурен өтті дейді өмірбек дәурені жүріп дүрілдеп тұрғанында өмірден өзі өтті ағайын туысының ортасында егіліп отырған аяулымға келіп қайғысын бөліскен жұртқа ұқсап құшақтап бауырына басып еді жан дүниесі езіліп қоя бергені оның бойындағы хош иісі тұла бойына тарап алпыс екі тамырын иітіп құшағынан әйелді босата алмай қалды мынау орасан зор қайғысына басу айтатын сөз таба алмай аяулым берік бол мына күллі жұрт саған қарап тұр депті неге олай дегенін өзі де білмейді тіпті аяулымның басынан бағы ұшып жатқанда жанында тұрғаны тіпті айтуға аузы бармайды қуаныш сыйлады ғой оның жанындағы жалғыз сәт бақбергеннің жүрегіне бақыт сыйлады қырғын қыз шығара алмаған ұшпаққа дәл осы сәтте шыққандай болды бос уақытының бәрін дерлік кітап оқумен өткізеді жақында ғана оқыған кітабындағы кейіпкердің я любил много женщин но от ней не смог избежать дегені өз өміріне жасалған қорытындыдай көрінді сыныптасы зүбайраға жазылған тұңғыш махаббат хатынан басталған махаббат сапарында талай аруға көз салып тұзақ құрды бірақ ешқайсысы жүрегіне ұялап қанымен айналып жанына еніп аяулындай бола алмады ән салатыны жыр жазатыны тіпті сурет салатын дарындылары кино жұлдыздары да болды бірақ ешқайсысымен ішкі жан дүниесі өзінің арманымен үйлеспеді небір хас сұлулар да кездесті олар да аяулымның күн шығып келе жатқандай болып тұратын қарақат көздері мен маңдайына бұйралана түсіп тұратын жібектей шаштарын ақтарыла күлетін әдемі күлкісін алмастыра алмады ешқайсысы да ол сияқты аяғын әсем тастап жүзіне нұры төгіліп көргеннен жанын елжіретіп келе жатпайтын үні сөзі сәні мен салтанаты бір өзінің ғана тұла бойына тоғысқан аяулымға кім жеткен небір асқақ мінезді шамшыл кінәмшыл әйелдерді көрді әттең аяулымның сабырлы да байыпты жаратылысына қайдан ұқсасын. Басқа қиырда жүрсе де басқа жанның құшағында жатса да көрмесе де ол бұл туралы білмесе де бәрібір өзін аяулыммен бірге сезінетін қиналсам тұрдың алдында ауырсам шипа болдыңда, жер басып жүріп бір жерде толтырдың орнын жардың да деп тебіренетін тағы қайда жатырмын деп оянған кездері де болды қаншама жат төсекте ояу жатып кезекті ғашығына ғажайып бір сезім деп қарайтыны болатын арада үш жылдан астам уақыт өте шығыпты жанарын көзілдірік жасырса да жазбай таныды аяулым деді қуаныштан жүрегі аузынан шығып кетердей атқақтап келіншек бұрылып қарады да шүмекті аузынан алып таң қалысын жасырмай бақ берген. қайдан жүрсін деп көзілдірігін шешті күн шығып келе жатқандай күлімдеп тұратын жанарында таңғалыс басым ашылған гүл үйіріндерінің арғы жағынан ақ маржандай тістері көрінеді осында су ішуге келгенмін өзің қайдан жүрсің деп жігіт жан жағына қарады қасында балалары бар ма? дегендей мен де кеше келгем демалайын деп қайда тоқтадың анау святая мария магдалена харамының артындағы скласпарк шипажайында ем алып жатырмын деді сол сәт бақбергеннің еркек атаулыға тән әуестігі оян кетіп жалғыз жүрсің бе деп қалды иә бұл жылда келіп жүрген жер ғой Жалғы жүре беремін қазақстандықтар көп демалады жаңа ғана газдың президентін көрдім әйелімен деді ауылдағыдай жайбарақат қана мен ұлым прагада оқып жатыр еді соны сағынып демалысты осында ыңғайладым екеуі гейзер басындағы амандықтан соң кешкі су ішуге шығарда осында жолығысармыз деп тарасты басқа есіктен шыққан бақберген әйелдің артынан алыстан еріп отырып жатқан жерін көріп алды тоқтаған шипажайларының арасы да жақын болып шықты айналып келгенде екеуі харамның екі жағына орналасыпты содан бастап су шубе келгенде кездесіп әңгімелесіп жүрді емнен кейін бірге карловар сурет галереясына тағы бірде карловар мұражайына барып тамашалап қайтты демалушылар кіші версаль атап кеткен көл жағасындағы шағын паркке де кешке қарай серуендеп қайтып жүрді Бақ берген әрем қолы жеткен аңсағанына тойымсыздықпен қарап оның жанында қанша жүрсе де аз көрініп қимай қимай жатағына шығарып салатын түнді өткізе алмай таңды атыра алмай су ішуге баратын түсті болдыра алмай бозбаладай күйіп жанып жүрді ем алған алмағанын білмейді оны көргенше асығады шығарып салады да қаламына жүгіне. жүрегі жырлап қоя береді ұзақ жылдарға аңсаудан сартап сағыныштан қатып қалған жүрегі бауырдай балбырап өкпедей үлбіреп кеткен сонау сексенінші жылдарға қайта оралғандай көңілі алып ұшып бұлаққа қарай жүгіріп келе жатады алыстан оның сұлбасы көрінгеннен жан дүниесі еріп жүрегі ел жіреп айтып жеткізгісі сезіммен қарап тұрады бақбергеннің шипажайында демалушыларға жексенбі күні прага париж қалаларына саяхаттап қайту ұйымдастырылады екен осы сәтті пайдаланып аяулымды қыдыртып қайтпақшы болып шақырып еді ол мен жылда еуропаны шарлап шаршағанмын биыл тыныш жатқым келеді ренжіме шақырғаныңа рахмет деді әрине мұндай келіншекті ештеңемен таңырқата алмайсың деп іштей ренжіп тұрса да сыр бермеді бәрібір таңырқатпай қоймаймын осы жолы деп бекініп кетті қоштасарда сол жексенбіде ақыры тан қалдырды. карлова вары курортты мекені крушный гор крашери тау орналасқан шағын қалашық әлем тамсанып шіп жүрген минералды суы қаланың ортасындағы сайда ағып жатады колоннада деп әр жер әр жерден құбырмен атқылатып қойған тұзы көп тұзы аз қышқылтым дәмді болып бөлінеді соған қарай нөмірлеп тастаған ем алушыларға дәрігерлер сол нөмірлер бойынша ішуге кеңес береді бес алты қабаттан аспайтын үйлерімен мен демалыс ғимараттарының өзін шатқалдарға шауып орналастырғандай Шарында шатқалдардан тауға қарай өрлеген жалғыз аяқ жолды жүз алпыс бес баспалдақпен көтеріліп жететін шолу мұнарасы Ғазылдың әді аяна бар оның маңайына гети атындағы алаңқай орналасқан оған жалғас карл төрт ші мұнарасы тұр теңіз деңгейінен 514 метрге бейттікте. Бақ метрге биіктікте бақберген осы кереметтердің бәрін аяулымға көрсеткісі келді қолынан жетектеп сол заңғарға шығарсам деді Демалшылардың көбі баспалдақты жалғыз аяқ жолмен тауға өрмелейді жолындағы алаңқайларға жайғасып тыныған. дастарқандарын жайып жіберіп тамақтанады ән салады билейді сырласат дегендей бақберген берген қоярда қоймай тыныш жатқым келет деген келіншекті тауға демалып қайтуға көндірді Отыршыл арманы болған жан бөтен топырағында кездесіп бөтен жердің тауына шығып сырласып мұңдасат деп кім ойлаған 18 жасында балмұздақ алып беріп қыдырып жүретін қалқасы үш баланың анасы өзі екі олдың әкесі болғанда жат жерде көңілдері жарасып қыдырат деп пе аяулым қанша рет мұнда демалса да мұнара жаққа көтерілмегенін ойындады. баяғы бойжеткен кезіндегідей аңқылдай ақтарылып жарқылдай күліп аяғын белей басып жанында келе жатты шағын дастархан жайып сусындарын ішіп тәттілер мен жемістерінен ауыз тиді екеуі де өткен кеткенді еске түсірісті сол күні екеуінде айтылмаған сыр ақтарылмаған мұң қалмаған шығар қыз кезінде еліктей үдірейе қарайтын еді кейіннен ерінің дәулеті мен сәулетінің арқасында ақалтекедей асқақ әйел күйеуі өлгеннен кейін басылып қалғандай өткен өмірінен ұзақ сыр шертті бозбала кезінен қалыптасып қалған таза сезім мен одан кейінгі жылдардағы сағыныш аңсау қосылып бүгін аяулымды бақ бергенге тіпті биіктетіп көрсетіп отырғандай сені сол кезде көргеніме рахмет менің өмірімде сенің болғаныңа рахмет сені сағынып өткен жылдарыма рахмет саған арнап жазған жырларыма рахмет дерт пен тең сөз өнерінің жолында сенің бейнең ақ періштей болып желіп жебеп жүретін деп жүрегінің түпкірінен алғыс айтып отырды жақсы мен жаманы мидай араласқан мынау заманда өмір бойы балалық тазалығы бойынан кетпей қалай сақталған деп таңданды бақберген аяулымды тыңдап отырып содан бір кезде аяулым сенің гауһартасты шырқаған үнің әлі құлағымнан кетпей жүр соны осы жерде бір айтып берші деп өтініш жасады аяулым өзіне ғана тән әдемі жымиысымен қарады да ән салып жатқанымыз ұят емес пе деді маңайда ешкім жоқ қой болса да несі бар қазақтың әнін оларда естісін жарайды естісе естісін деп қолын сермеп шалқалай күлді алдымен біраз ыңылдап алды да ажарың ашық екен атқан таңдай деп баяу басталған ән бір кезде екеуінің жастығы табыспаған махаббаты сол жаңбырдай иеш басылбай өте шыққан ай гауһар қаспақова қарындасының орындауындағы осы әнді жаны егіліп тыңдайтын дәл мен сияқты аяулым осы әнді жақсы көреді екен ау деп іштей риза болып ғашығына бозбаланың көзімен қарап отырғанда әнін аяқтаған әйел отыра қалып менің күйеуім осы әнді жақсы көретін деп жылап қоя бергені бақбергеннің енді ғана қолына қондырғалы жатқан бақыт пен махаббат құсы ұша жөнелгендей болып қиялынан жасап алған шыныдай мөлдір сезімінің күл шықты дәл осы күні дәл осы сәтте өзіне отыз жыл бекежан болған жанды еске алмаста еді егер сол ән айтылмағанда сол әнді салған әйел оны есіне алмағанда есіне алып зарығып сағыныштан жыламағанда асыл бейнесін қанша жүрегінен өшірмегенімен өмір бойы соны іздеп құлазығанымен өзінің аяулымның өміріне жат екеніне осы жолы анық көзі жеткендей болды оның жүрегіне ешқашан ене алмайтынын анық түсінді құдай ау ол қандай бақытты еркек оның өлігінің өзі менен артық болып тұр ғой оны күйеуі де дәл мендей өмір бойы сүймеген шығар оны ешкім де дәл мендей сүймейді аяулым деген эгоист екен ғой ең болмаса өмір бойғы сезімімді аямады ма қандай тасжүрек өзі бүкіл ғұмырымда арнап неден үміттендім жек көрем сені өзімді тіпті жек көремдеп деп жүрегі қанжылады қызғаныш сезімі буындырды қорланып зығырданы қайнап жылап жіберді түнді аңсаумен құлазумен өткен өмірін кинодан көргендей етіп еске түсіріп қалым ойдың қасіретіне оранып террасада өткізді деген жыр жолдары жүрегінде туып компьютерге түсті алғашқы варианты аяулымның электронды адресіне жолданды сол жүрмен бірге табыспаған тағдырдан ұзақ жылдарға созылған ғашықтық пен сағыныштан ғұмыр бойғы сағыну торығу тарығу аңсау құлазу сезіміне айналған ү нүктесіне мәңгілікке нүкте қойылды бақберген таң алдындағы ұшақпен еуропа аспаны мен еліне қайтып бара жатты әңгіменің соңы қазақша контентті қолдай арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мың оқырман бар екен, 100 000 оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.